Армысыздар, көпшілік мүмкіндігі шектеулі жандарға қандай әлеуметтік көрсетілетін білмеуі мүмкін. Негізі ерекше қажеттілігі бар адамдар әлеуметтік осал топ өкілдеріне жатады. Оларға республикалық қазынадан да жергілікті бюджеттен де өтемақы төленеді. Оларды қалай алуға болады, мұны білген абзал. Мүмкіндігі шектеулі жандар мемлекеттен өтемақы алу үшін қайда жүгінуі керек? Егер олардың өтініші қабылданбаса, не істесе болады? Мүгедектікті қалай растайсыз? Бүгін осы туралы айтамыз. Ұлттық статистика бюросының мәліметі бойынша Қазақстанда 719 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі адам бар. Олардың 500 мыңнан астамы жұмыс істеуге қабілетті. Қалғаны балалар мен зейнет жасындағы адамдар. Ерекше қажеттілігі бар адамдар қоғамның толыққанды мүшесі. Олар ақпарат алмасуға, тегін білім алуға, мамандық игеруге, емделуге, кәсіби дайындықтан өтуге, баспаналы болуға, шығармашылықпен айналысуға құқылы. Мүмкіндігі шектеулі жандарға әлеуметтік көмектің бірнеше түрі қарастырылған. Біріншіден, ерекше қажеттілігі бар адамдарға тобына қарай мемлекеттен әртүрлі көлемде ай сайын жәрдемақы беріледі. Одан бөлек жергілікті атқарушы органдар тарапынан берілетін қосымша төлемдер бар. Егер мүмкіндігі шектеулі жан жұмыс істесе, онда оған жалақы беріледі. Басқа да ұйымдар қосымша өтемақы төлейді. Осылайша ерекше қажеттілігі бар адамдарды мемлекет барынша қолдауға тырысып жатыр. Мүгедектігі бар жандар мемлекеттен әлеуметтік көмек алу үшін әуелі мәртебесін анықтап алу керек. Сондықтан Еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің аумақтық бөлімшелеріне барып арыз жазу қажет. Нақты мәртебесі анықталған соң халыққа қызмет көрсету орталығына барып жүгінеді. Мүгедектік мәртебесін анықтау үшін Еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетіне бірнеше құжат өткізуге тура келеді. Өтініш үлгісі сол жақта беріледі. Мүмкіндігі шектеулі жан жеке басын куәландыратын құжатты өткізеді. Ол жеке куәлік, туу туралы куәлік немесе төлқұжат болуы мүмкін. Содан кейін медициналық мекемеден алынған мүгедектікті растайтын анықтама. Дәрігерлердің барлықтары сенің денсаулығыңды барлығын қарайды. Осын МСЭК-қа жібереді. Егер мүгедектікке өтіп тұрсаң, МСЭК-қа жібереді. МСЭК-та басқа дәрігерлер қарайды. Барлық обследованиеден барлығынан өтесіздер. Сосын олар өздері шешеді. Береміз ба, бермейміз ба. Және де олар мүгедектік үш топқа бөлінеді. Бірінші топ мүлдем жұмыс істей алмайтын адамдар. Екінші топ мүлдем жұмыс істей алмайтын. Және үшінші топ бұл жұмыс істей алатын адамдар. Негізі мемлекеттен берілетін жәрдемақы мөлшері ең төменгі күнкөріс деңгейінің өзгеруіне қарай өседі. 2024 жылы ең төменгі күнкөріс деңгейі 43407 теңгені құрады. Осыған байланысты мүгедектігі бар адамдарға бюджет есебінен ай сайын төленетін мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақының мөлшері де артты. Қазір 7 жасқа толмаған мүгедектігі бар балаларға ай сайын 69885 теңге төленіп отырады. Ал 7 жастан 18 жасқа дейінгі балаларға 95495 теңге беріледі. Бірінші топтағы мүгедектігі бар адамдар да ай сайын мемлекеттен тап сондай көлемде жәрдемақы алады. Ал екінші топтағы мүгедектерге 76396 теңге. Үшінші топтағы мүгедектерге 52088 теңге төленеді. Мүгедектігі бар баланы тәрбиелеп отырған атанаға ай сайын 69885 теңге мөлшерінде жәрдемақы төленеді. Сондай-ақ бірінші топтағы мүгедектігі бар адамға тікелей күтім жасайтын адамға да онымен туыстық байланысына қарамастан жәрдемақы тағайындалады. Оның да мөлшері 69885 теңгені құрайды. Бұдан бөлек биылғы жылдан бастап мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан асыраушысынан айырылу және еңбекке қабілеттілігінен айырылу бойынша төлемдер 7%-ға өсті. Заң бойынша біз күту керекпіз. Ал күтетін уақыт жоқ мысалы адамдар. Жатып қалған, ауырып жатыр, дәрі-дәрмекке ақша керек. Сол кезде енді өзіміздің бір сенетін жеріміз сол баяғы акимат-акиматтан бағып көмек сұрайды адамдар. Кембағал жандарды еңбек нарығына бейімдеу маңызды мәселенің бірі. Мүгедектігі бар азаматтарға жұмыс табудың ең қарапайым жолы электронды еңбек биржасы. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің еңбек.кз сайтынан бос жұмыс орындарын іздеуге болады. Мұнда мүгедектігі бар азаматтарға арналған бөлек бет бар. Сайтта түйіндеме жариялауға, жеке кабинет ашуға, жұмыс берушілерге өтініш қалдыруға болады. Біз айтқан осы мәліметтер кәдеге жарайды деп сенеміз. Бүгінге осы қаржылай құқықтық және цифрлық сауатты болайық. Әрине, бұл үшін бәрін білген абзал, аман болайық.